Өмірде қателесуге болмайтын дүниенің бірі мамандық. Сол мамандықты таңдау жолында қателікке орынбау шарт екен. Түрліше күн көріп жүрген адамзаттың жұмысы жайлы ойланып көрдіңіз бе? Мамандықтың да машақаты бар, үлкен оқу орнын тәмамдап, белгілі бір лауазым иесі болғысы келетін жандар көп. Демек, барлығымыз бір дейміз. Жұмысшы мамандық осы үлкен жұмыстардың көлеңкесінде қап кеткен жоқ па? Бірге білейік. Уақыт бір орында тұрмайды. Әр кезеңнің сұранысына сай мамандықтар тізбегі де өзгеріп тұрады. Бұрын сәнге айналған кей кәсіптер қазір еңбек нарығында төменгі тізімінен орын алған. Ал кейбірі керісінше сұранысқа ие. Тапшы дегендердің қатарында жұмысшы мамандықтар жеткілікті. Елдегі өндірісті дамытып, орта, шағын бизнесті, жеңіл өнеркәсіпті өркендету жұмысшы мамандарға келіп тіреліп отыр. Семей кезінде жеңіл өнеркәсібі дүркіреген қала еді. Бірнеше фабрика жұмыс істеген, қазір солардан қаңыраған ғимараттар ғана қалған. Ал жұмыс деп тұрғандары жұмысшы мамандарға зәру болып отыр. Қарапайым жұмысшы тапшы, әсіресе жастар жағы тігін тігіп, жүн өңдеу сияқты жұмыстарды атқаруға келгенде есік ашпайды. Есть люди, которые приходят, 2-3 дня отработал и забыл. У тех настроение такое, у меня диплом, я работать не буду. Жастарға үйрен, ақырындап мәнсәп жолында өсесің десең, жоқ, менде қызыл, сары, жасыл диплом бар деп жауап қайтарады. Қандай болмасын, ол мамандық бойынша бастапқы мәліметтерді білмейді. Шынымды айтсам, біздің білім беру жүйесін бітіргендердің арасында маман жоқ. Мен ылғи айтамын, жұмысшы мамандарға да үлкен қолдау керек. Әрине мемлекет тарапынан алғыс хат беріп, марапаттап, мерейін асырып қойса, неге жұмысшылар тартылмайды? Білесіздер ме, біз осы жұмысшы мамандарды өткен ғасырда ұмытып кеткен сияқтымыз. Бұл өндірісте негізінен аяқ киім тігіледі, шикізат жеткілікті. Шығыс Қазақстанда мал шаруашылығы дамыған жүн теріге кенде емес. Алайда оны өңдеп, шикізаттан киім тігу жағын дамытуға келгенде шаруа алға баса қоймайды. Бәрі жұмысшы мамандарға келіп тіреледі. Я работаю с 11 года. Мен бұл жерде 2011 жылдан бастап жұмыс жасаймын. Маған өз жұмысым қатты ұнайды. Себебі жас кезімде де аяқ киім фабрикасында жұмыс жасағанмын. Өмірімнің жартысы осы жұмыспен өтті. Жастар неге бұл жерге келмейді десе, қазір мұндай мамандық жоқ. Ал бұрын мамандық ретінде оқытылатын. Қазір жастардың көбі диплом алғысы келеді. Ал осындай мамандық қамтып, білім берсе келетін шығар. Елдің өнеркәсібін дамытып, халықты өз киімімізді тігіп киюге, өз тұтынатын өнімдерімізді өзіміз өндіруге, бір сөзбен айтқанда отандық өнімді көбейтуге мемлекет мүдделі. Жұмысшы мамандарды даярлауға мемлекеттік деңгейде көңіл бөлініп отыр. Атап айтсақ, елбасымыз жұмысшы мамандарды қазына қаржысына тегін оқытуды басты назарға алып отыр. Олардың жұмыспен қамтылуына үлкен мүмкіндік беріп отыр. Бұл соңғы кездері жұмысшы мамандықтарға сұранысты арттырды дейді мамандар. Бүгінгі таңда мына қоғамдағы жұмысшы мамандықтардың тапшы мамандықтар туралы тілге тиек етіп отырмыз. Енді осы орайда елбасының өзінің арнайы жолдауында халқында қарастырылған, айтылған осы жұмысшы мамандықтар бойынша ел президенті де күні кеше осы кәсіптік техникалық тегін білім беруді қолға алып, соны жоба ретінде кіргізіп отыр. Бұл үлкен мүмкіндік жастар үшін. Жастардың толыққанды жұмыспен қамтылуына үлкен мүмкіншілік беріп отыр. Соны жастарымыз қолданса екен дейміз. Қазіргі таңда мына мектеп бітірушілер көбінесе бір санаға салмай, жаңағы ақылға салмай өздерінің бір таңдауын жасап жүреді. Оған ықпал жасайтын таныстары болуы мүмкін, ата-аналарының ықпалы болуы мүмкін. Кәсіптік бағдар беруде жұмысшыларды даярлап білім алуы бойынша оқытатын мекемелер бар. Жұмысшы мамандықтарды атап айтсақ, құрылысшы, дәнекерлеуші, электромонтаждаушы, токар, аспаз, тігінші қызметтері. Әрине, жұмыстың бір жақты қиыншылықтары бар. Дегенмен де осындай мамандықтарға жастарымыз бет бұрып жататын болса, мемлекетіміздің дамуына үлес қосары анық дейді мамандар. Бұл жерде негізгі кәсіптік бағдар беру кезінде біз түсіндіреміз. Жұмысшы мамандықтың қазір қоғамдағы маңызы, рөлі, орны қандай деп отырмыз. Олдың өміршенділігі негізі, бұл жұмысшы мамандықтардың өміршенділігі өте зор. Кез келген салынған ғимарат болсын, тұрғын үй болсын, тіпті енді оны қойсақ, бүкіл бір қаланы алсақ, енді оған дәлел қазір Астанамыз, Нұрсұлтан қаласы болып отыр. Сондағы жұмысшы мамандықтардың тікелей еңбек етуінің нәтижесінде осы дамып, көркейіп, өсіп келе жатыр.
Енді құрылышы деген ішінде, оның ішінде кран машинисінде айтуымызға болады, дәнекерлеу ішінде айтуға болады, электр монтаждаушы мамандықтарында, тіпті соның қызмет жасап жүру саласындағы аспаз, тігінші сияқты басқа да мамандықтардың барлығы өзі топтаса кере осы қоғам гүлденуіне өз септігін тигізеді. Енді осы орайда біздің колледжде жаңағы аталмыш мамандықтар дайындалады. Ол бойынша қазіргі таңда әңгімелесу бойынша оқуға түседі. Артықшылықтар неде? Бұнда аз қамтылған көп балалы отбасылар, жетім балалар, мүмкіндігі шектеулі жандардың түсуіне үлкен жеңілдіктер қарастырылған. Түскен соң тегін тамақтану бір уақыт, мысалы стипендияны уақытында берілуі, одан кейін мына мүгедек балаларға мүмкіндігі шектеулі жандар ғой, солардың оқуға келуіне, кетуіне арнайы транспорттың да қарастырылған айтуымызға болады. Яғни ол мүмкіндігі шектеулі деп айтқанмен, олардың шексіз мүмкіндіктерін біз оқуда да, тәрбие жөнінде де, басқада да көріп отырмыз қазір. Яғни қоғамға өз кішкентай болсын пайдасын тигізуге мүмкіндік бар. Енді тағы бір ерекшелік, мына жаппай кәсіпкерлікті қолдау, нәтижелі жұмыспен қамту аясында 2017-2020 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасы бар. Сол бағдарлама негізінде біз тағы да үш жұмысшы мамандық дайындаймыз. Болашақ мамандарды оқытуға жан-жақты жағдай жасалған, арнайы тәжірибеден өтеді, кәсіптерін шыңдайды. Мамандардың айтуынша, бірінші кезеңде сұранысқа ие мамандықтар бар. Мәселен, темір ұстасы, электр, газбен дәнекерлеуші, осындай мамандықты жастарымыз игерер болса, арнайы келісім шартқа отырған бір кәсіпорында жұмыс атқару мүмкіндігі бар, дейді өндірісте оқыту мамандары. Жұмысшы мамандықтар арнайы осындай кеп тәжірибелерін өтеді, оның ішінде атап айта кетсек, электр, газмен дәнекерлеуші мамандығы, одан кейін мына автомобиль кранның машинисі. Енді бұл таңдалған мамандығына байланысты оқу мерзімі 2 жыл 10 ай. Жаңада айтып кеттім ғой, мектепте еңбектесе бізде мынау слесарное дело дейді, темір ұстасы шеберханасы дейді. Осында кеп олар ең бірінші өзінің мамандықтарын шыңдайды, осында кеп тәжірибе өтеді. Міне қарап отырсаңыздар, арнайы құрылған технологиялық карта бойынша олар осы жерде темірді ию, майыстыру, егеу, тесу, резьбі салу операцияларын толыққанды осында өтеді. Бұны өтіп болғаннан кейін оқу бағдарламасы бойынша біздің студенттеріміз арнайы келісімшарт жасалған мекемелерге, әлеуметтік серіктестік дейміз ғой, соларда барып өздерінің ары қарай тәжірибелерін жалғастырады. Мысалы, электр, газмен дәнекерлеуші мамандығын айта кетсек, қазіргі мына осы мына заманауи сұранысқа байланысты ол бізде бірінші кезеңде тұр. Соған сұраныс көп. Өткені қарап отырсаңыздар, темірді әртүрлі күйге келтіру, оны біріктіріп дәнекерлеу шеберлері осы алғашқы жұмыстарын осы темір ұстасы шеберханасынан бастап ары қарай шыңдайды. Құрылыс сапалы жүру үшін ең алдымен білікті мамандар қажет. Автокран жүргізушілерінсіз биік үйлердің қалай салынатынын елестетіп көріңіз. Кәсіптік оқу орнында бұл мамандар өз міндеттерімен бірге бұтсы және жеңіл көлік жол жүру төлқұжатын алып шыға алады. Енді автомобиль кранның машинасына тоқтала кетсек, енді бұл мамандықтар қазір міне қарап отырсаңыз, қалада міне құрылыс жұмыстарының бәрі көтеру, түсіру, мысалы автокранның көмегінсіз өтпейді. Әр нәрсені көтеру үшін сол біз мына үлкен ауыр жүк көтеру машиналарын қолданамыз. Біздің студенттеріміз сол ауыр жүк машиналарын басқаруды осындай игереді. Қазір студияға барсаңыздар көре кетесіздер, бізде арнайы тренажерлар бар, соған арналған. Сол тренажерларда олар тәжірибе өтеді сағаттар бойынша. Одан кейін арғы мекемелерге барады, ЕСТО-ға барады, әртүрлі мысалы мекемелерге барып сол арғы өзінің тәжірибелерін жалғастырады. Бұның бір ерекшелігі автомобиль кранының машинисі. Бұл мамандықты оқығанда біздің балаларымыз БЦ санатын қоса алады. Ауыр және жеңіл жүк машинасын басқару. Сонда қарап отырсаңыздар, автомобиль кранын басқару куәлігін алады, БЦ санатын алады. Содан кейін мемлекеттік дипломы бар, оған қоса мына автослесар дейміз ғой, машинаны жөндейтін, автокөлікті жөндеуші. Оны бұлар қосымша ЕСТО-ға барып, басқа да үлкен мына машина құрастыру зауыттарына барып тәжірибе еткенде, сол кезде олар өздері үшін бұны да игереді. Сондықтан қарап отырсаңыздар, бұл мамандық
бізде бұрыннан бері элитный деп аталатын өте жақсы мамандықтардың бірі. Өте тиімді. Қазір қарап отырсаңыздар, бізде қалада не тапшы? Сварщик пен кранашек тапшы. Әр салада, мысалы, көтеру бар, темір дәнекерлеу бар, пісіру бар, сол жұмыстардың бәрі осы мамандықсыз бітпейді. Кәсіптік білім берудің басты талабы – білімді мамандарды даярлау. Осы тұрғыда аспаз, тігінші мамандықтарына тоқталғанды жөн көрдік. Оқытуда мүмкіндігі шектеулі жандарда шеттен тыс қалмады. Өздеріне икемделген саланы таңдап, басым көпшілігі тігін саласын меңгеруде. Есть дети, которые начали свой бизнес, открыли ателье, и они... Өз бизнесін бастап ателье ашқан балалар бар. Олар осы мамандықты таңдағанына өкінбейді. Демек, техникалық кәсіптік білім беру жүйесіндегі мамандықтарды таңдаған балалар әрдайым нарықта сұранысқа ие. Статистикаға сүйенсек, біздің балалардың 90% жұмыспен қамтылған. Менің ойымша, жұмыс саласындағы мамандыққа ие болған балалар бәсекеге қабілетті және мемлекет тарапынан жағдай қарастырылған. Олар шәкіртақы алады, біз тәжірибе базасын өзіміз ұсынамыз. Яғни бұл білім алып, жұмыс табуға жақсы мүмкіндік. Мамандыққа бейімделуге басқа кәсіпті игеруге еш уақытта кеш емес. Бұл мемлекеттік бағдарламаларда қамтылған жұмыспен қамту орталығы арнайы бағдарламаларды жүзеге асыруда. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту еңбек бағдарламасының бірінші бағыты аясында Семей қаласы бойынша 2021 жылы 370 адамды қысқа мерзімді кәсіпті оқумен қамту жоспарланған. Бұл мақсатқа 96 миллион теңге қаржы қарастырылған. Бүгінгі күнге жұмыспен қамту орталығы арқылы 126 адам қысқа мерзімді кәсіптік оқуға жіберілді. Оқу мерзімі 3 ай құрастырады. Жұмыс іздеуші азаматтарды осындай еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар бойынша жібереміз. Олар жәнегі кран машинисі, дәнекерлеуші, электрик, аспаз, кондитер, тігінші мамандықтар бойынша бүгінгі күні оқудан өтуде. Жұмыс іздеп жүрген азаматтар болса, жұмыссыз азаматтар және өздерінің бұрынғы мамандықтары бойынша жұмыс таппаған азаматтарды қайта даярлау курстарына жолдаймыз. Оқу өту мерзімі 3 ай, тегін оқылады. Оқу барысында 21.787 теңге шәкіртақы төленеді. Оқу барысында өндірістік тәжірибе қарастырылған. Оқу аяқтаған соң алған мамандықтары бойынша жұмыс орнына орналастыру жоспары қарастырылды. Қазіргі таңда жұмыспен қамту орталығында бос жұмыс орындары 600-ге жуық. Өте көп мекемелер, мекемелердің көбі осы жұмыспен қамту орталығына еңбек кезет арқылы өз бос жұмыс орындарын орналастырады. Қазіргі таңда біздің мысал үшін аэропорт өте көп бос жұмыс орындары, Қазполиграф, үлкен-үлкен мекемелер, Цемзавод, Твороза, сондай мекемелерге бос жұмыс орындары қажет ие. Жұмыспен қамту орталығы бір қатар жаңа жобаны ұсынады. Атаулы жоба шілде айында бастау алатын болады. Бірінші жұмыс орны деген жаңа проекті ашылады. Осы елден бастап жұмыс істейміз сонымен сол бойынша. Оған жастар тәжірибесі сияқты, бірақ жастар тәжірибесі 6 айға созылса, онда жұмыс орны 2 жылға дейін созылады. Бірінші жылын жұмыспен қамту орталығы төлесе, екінші жылын кәсіпкер өзі төлейді. Сол енді ол да бірінші тәжірибе болғандықтан жұмыс берушілер өздері жас мамандарын өздеріне тәрбиелеп, үйретіп, әрі қарай да сол жұмысқа қалдыруына мүмкіншілігі бар. Және де жастар тәжірибесі бойынша ол 6 айлық уақытша жұмыс орны, оған да 29 жасқа дейін жастар қатыса алады. Ол 6 айға дейін жұмыс жасайды. Жастар тәжірибесі бағдарламасымен қатар шілде айынан бастап 29 жасқа дейінгілер үшін бірінші жұмыс орны атты жоба қолға алынатын болады. Жас мамандар 2 жыл ішінде кәсіп меңгеріп, еңбекке араласуға мүмкіндік алады. Жастарды жұмысқа тарту, жұмысшы мамандықтарға бейімдеу бағытында елімізде осындай түрлі мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асырылып келеді.